Спартактың көтерілісі ежелгі Римдегі құлдықты қалай сипаттайды? Ежелгі Римнің аса ауқатты азаматтары шаруаның немесе құлдың еңбегін пайдалана алатын, шаруаларға еңбек үшін жалақы төленетін, ал құлдар 400-500 күміс теңгеге сатып алынатын еді. Мұндай ақша түрі динарийлер деп аталды. Ежелгі Римнің құқығы бойынша құл адам емес, зат болып табылатын. Рим қоғамындағы құлдар аса ауыр жұмыстарды атқарды. Ауыл шаруашылығында жұмыс істеді, кемелерде еске кесті. Аса күшті құлдар арнайы мектеп түрмелерде гладиатор ретінде дайындалды. Жалпы халық амфитеатр алаңында гладиаторлардың жекпе-жегін тамашалады. Білімді құлдар, ұстаз, архитектор, актер, қол өнершілері болды. Біздің заманымыздан бұрынғы 74-ші жылы Капуя қаласындағы түрме мектептен бір топ гладиатор қашып шықты. Гладиаторлар Везувий тауына жасырынады. Оларды тұтқынға берілуге мәжбүрлеу үшін римдіктер таудың шыңынан түсетін жолды жауып тастайды. Гладиаторлар шығатын жол табады. Жүзім сабағынан арқандар жасап, сол арқандар арқылы күзетілмейтін жақтан таудың етегіне түседі. Көтерілісшілердің бұл әрекеті римдіктерді шегінуге мәжбүр етті. Осылайша Спартак басқарған гладиатор құлдардың көтерілісі басталды. Көтеріліс алдымен оңтүстік Италияны, кейіннен бүкіл елді қамтыды. Көтерілісті Спартакпен бірге Крикс басқарды. Спартак құлдарды Италиядан шығарғысы келді. Крикс Римге қарсы күресті жалғастыруды ұйғарды. Гладиаторлардың әскері екіге бөлінді. Бір бөлігі Римге қарай аттанды. Римге бағытталған Крикс әскері римдіктермен болған шайқаста талқандалып, Крикстің өзі қаза тапты. Көтерілісшілердің екінші бөлігі Спартактың бастауымен Альпы тауларына қарай бағыт алады. Олар бар күшін жинап, Рим әскеріне тойтарыс береді. Италияның түрлі аймақтарынан көтеріліске қосылған құлдар Спартак төңірегіне жиналды. Спартакқа қарсы екі консул, Крас пен Помпейдің әскері жіберледі. Көтерілісшілер Сицилияға өтуге талпыныс жасайды, бірақ бұл жолы олар тұзаққа түседі. Рим әскері гладиаторлардың лагерін қоршап алады. Жарақат алған Спартак соңғы деміне дейін шайқасып, қалған көтерілісшілермен бірге қаза табады. Құлдардың қозғалысы аяусыз басып жаныштылады.